Шамамен осыдан бір жыл бұрын ауыл тұрғындары кешенді блок модулынан ауыз суды тасып ішуге мәжбүр болған еді. Ал қазір 2 жылдық жобаның арқасында сорғы станциясы орнатылып, таза, сапалы сумен қамтамасыз етілген. Бізде Панфилов округында шаул бар, Панфилов ауылы, Қосағаш ауылы, Тоқтаулы жатады сол Панфилов округына. Енді міне былтыр 22 жылы Панфилов ауылында су қоры салынуатыр, салынуға басталды. Биыл міне 23 жылы аяқталды. Су жақсы, беріліп отыр, халық риза, үйлерге су беріліп отқанға. Қосағаш ауылында 333 адам бар, оның ішінде 120 отбасы бар, 100 үй бар. Сол 100 үйге бәріне де су өткізілді. Айта кетейік, биылғы жылы Ертіс ауданының 3 ауылында сумен қамтамасыз ету жұмыстары жүріп жатыр. Қосағаш ауылында су сорғы станциясының ашылу салтанаты өтіп жатса, Ұзынсу ауылындағы су құбырларын тестілеу үстінде. Ал Қызылқақ ауылында ағымдағы жылдың соңында құбыр жүргізу жұмыстары аяқталады деп жоспарлануда. Байтұрсын Жұмабай, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат. Ертіс ауданынан.